Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы климат түзуші факторлар. Бүгінгі сабақта климат түзуші факторларды талдаймыз. Ал енді ең алдымен климат түзуші факторларды талдамас бұрын, климаттың анықтамасымен таныса кетейік. Климат бұл ауа райының көп жылдық режимі, белгілі бір жерге тән. Климат ауа райына қарағанда ұзақ уақыт аралығында ғана өзгереді. Мына суреттен көріп отқандарыңыздай, әртүрлі климаттық ерекшеліктерді бақылаймыз. Мысалға, бірінші суретте экваторлық ормандар. Бұл жерде көбінесе ылғалды жауын-шашын мөлшері мол болып табылады. Екінші тропиктік саванналар. Бұл жерде керісінше ылғал аз. Үшінші қоңыржай. Бұл жерде 4 жыл мезгілі де еркін және жиі байқалады. Мына суретімізде бізде арктикалық климат белдеуі белгіленген. Арктикалық климаттық белдеуінде көбінесе салқын, аязды, суық ауа қалыптасқан. Бұл әрқайсысы климаттың жеке-жеке ерекшеліктері, метеорологиялық элементтері әртүрлі болып келеді. Негізгі климаттың метеорологиялық элементтері ол температура және ылғал. Ал бұл суреттерде бақылағандарымыздай, әр климаттың ерекшеліктері, көрсеткіштері әртүрлі болып келеді. Бұл жерде енді климаттық түзуші факторларға тоқталып кетейік. Негізгі климат құраушы факторларымыз бізде географиялық ендік, жердің төсеніш беті, ауа массасының циркуляциясы. Географиялық ендікке келген кезде күн радиациясы екеуі бір ұғым болып саналады. Ал жердің төсеніш беті ол жер бедерінің ерекшеліктері болуы мүмкін, рельеф әртүрлі формада болуы мүмкін, немесе жер бетінің төсеніш сипаты әртүрлі болуы мүмкін. Ол өсімдік жамылғысы болуы мүмкін, немесе құрлық, немесе су болуы мүмкін. Үшінші ауа массасының циркуляциясы. Ауа массасының циркуляциясына келгенде, атмосферадағы ауа массасы фронттар, циклондар және антициклондарды айта кетеміз. Ал енді бұл жерде күн радиациясының мөлшері ең алдымен жердің географиялық ендікке байланысты екенін көруге болады. Күн радиациясының географиялық ендік бойынша таралуы килокалория сантиметр квадратпен белгіленеді. Географиялық ендік бойынша өзгеруін 0-ден 20 градустарда жыл бойындағы жиынтық радиация 180-160-ді құрайды. Жыл бойындағы радиациялық баланс 80-100-ді құрайды. 20-40 ендіктерде 160-120-ні құраса, ал жылдық радиациялық баланс 80-60-ді құрайды. 40-60 ендіктерде 120-80, ал жыл бойындағы радиациялық баланс 60-20-ні құрайды. 60-90 ендіктерде 80-нен де аз жиынтық радиация, ал радиациялық баланс 20-дан да аз. Бұл жерде көріп отқандарымыздай, 1 сантиметр квадратқа түсетін килокалорияның мөлшері көрсетілген. Бұл жерде бақылағанымыздай, 0-дік ендіктерден бастап 90-шы полюстерге қарай, яғни экватордан полюстерге қарай жылдық жиынтық радиация мен радиациялық баланстың азайғандығын байқылаймыз. Ол дегеніміз күннің түсу сәулелері энергия мөлшерінің азайғандығының белгісі. Ал енді күн радиациясына тоқталатын болсақ, күн радиациясы жылу мен жарық энергиясының көзікені белгілі. Ол көлденен жер бетінің 1 сантиметр квадрат бөлігіне түсетін энергия бірлігінің санымен өлшенеді. Оның өлшем бірлігі килокалория сантиметр квадрат немесе киловатт метр квадратпен өрнектеледі. Күн тұрақтысы деп аталады. Орта есеппен жер бетінің әр километр квадратына жылына 2,6 көбейтілген 1015 калорияға сәйкес келеді екен. Мұндай мөлшерді жасанды жолмен алатын болсақ, 400 мың тонна көмір жағу керек болар еді. Ол дегеніміз күн энергиясының жер бетіне түсу мөлшерін жасанды жолмен алу мүлдем мүмкін емес екенін білуге болады. Енді осы ретте күн радиациясының өлшем бірліктерімен танысып кетейік. Күн радиациясының өлшем бірліктері 1 калория ол 1 грамм суды 1 градус жылыту үшін қажет энергия бірлігімен белгіленеді. 1 килокалория үшін алу үшін 1 килограмм суды 1 градус жылыту үшін энергия қажет екен. Ал 1 килокалория ол 1000 калорияға тең. Күн радиациясы қалай өзгереді? Осы ретте бір айта кететіні, жаңа географиялық ендікпен күн радиациясы қалай байланысатынын ашып кетейік. Бұл жерде көріп отқандарымыздай суретте күн радиациясының бұл жерде біріншіден түсу бұрыштары өзгеріп тұр. Сонымен қатар түсу ара қашықтығы өзгеріп тұр, және қосымша
түсу уақыты да өзгереді. Ол дегеніміз, жердің әр бөлігіне күннің энергиясы әр келкі түседі. Оның себебі, біріншіден, жердің шар тәріздес болғандығында. Бұл жерде бақылағандағымыздай, экватордан полюстерге қарай күн энергиясының мөлшері азаюын бақылаймыз. Оның себебі жердің шар тәріздес екеніне, негізгі себебі шар тәріздес болуына байланысты. Сонымен қатар, бұл күн радиациясының таралуы негізінен жарықтың күннің ұзақтығыне, мөлдірлігіне, жалпы бұлттылыққа байланысты да өзгеріп тұрады күн энергиясының мөлшері. Күн радиациясының бірнеше түрлері бар. Олар тура күн радиациясы, шашыранды, шағылысқан, жиынтық және жұтылған радиациядан тұрады. Енді әрқайсына күн радиациясы түрлерінің әрқайсына жеке-жеке тоқталып кетейік. Біріншіден, өздеріңіз көріп тұрғандай, тура радиацияда ешқандай кедергісіз жерге еркін тура жетіп тұрған күн радиациясын бақылап тұрық. Екіншіде, шашыранды. Шашыранды радиацияда энергия толығымен күннің радиациясы толығымен жерге жетпейді. Оған кедергі келтіретін бұлттар болуы мүмкін, кішігірім шантозандар болуы мүмкін, және де ауадағы кристалл заттар болуы мүмкін. Олар күн энергиясын шашыратып, толық көлемде жерге жеткізбейді. Сонымен қатар, шағылысқан күн радиация. Шағылысқан күн радиациясы дегеніміз, ол күннің жерге түсіп, қайтадан кері шағылыстырып жүру қасиеті. Ол дегеніміз, күннің энергиясы толықтай жерге сіңбейді. Оның көп мөлшері немесе аздаған мөлшері қайтадан атмосфераға таралтып жүреді. Ал жалпы бұл жерде айта кететіні, осы тура және шашыранды күн радиациясының жиынтығы қосындысы бізде жиынтық күн радиациясын құрайды. Сонымен қатар жұтылған күн радиациясы бар. Жұтылған күн радиациясы дегеніміз ол толықтай жерге сіңіріледі. Немесе жерге, топыраққа, суға ол әртүрлі болуы мүмкін. Ал енді жер бетіне бұлардың барлығы күн радиациясы жерге жеткеннен кейін жер беті жылынып, қызып, жер бетінің жылуы тарауы атмосфераға қарай кейін ауаны жылытуға әсерін тигізеді, өзіндік әсерін тигізеді. Ал жаңа сабағымыздың барысында климат түзуші факторларды атаған кезде жердің төсеніш бетін айтқан болатынбыз. Жердің төсеніш бетімен біз мұхиттарды да байланыстырып кетсек болады. Мұхиттар энергияның жалпы температураның жинаушы резервуар болып табылады. Мұхиттардың ауа температурасымен және атмосфералық айналымға әсері өте үлкен зор болып табылады. Ең бірінші, мұхиттарда тоқтала кететіні жылы ағыстар және суық ағыстар болады. Сол жылы ағыстар мен суық ағыстар материкке, континентке өзіндік үлкен әсерін тигізеді. Мысалға, жылы ағыстар қыстыгүні мұхит жағалауына жылы ауа массасына келеді, сонымен қатар мол ылғал түсіреді. Ал керісінше жаздыгүні ылғал мол түседі және температураны біршама төмендетіп салқындатады. Ал енді мұхиттық әсер ретінде, мысалға салқын ағыстар біздегі перуан ағыстарын алуға болады. Бұлар бізде негізінен оңтүстік Америка территориясына әсерінен климатты біршама құрғатып тұр. Бұл жерде үлкен Атакама шөлі қалыптасқан. Ол нақты осы суық ағыстарға байланысты айтуға болады. Суық ағыстар негізінен климатты температурасын төмендетеді, сонымен қатар жалпы сол территорияның климатын біршама құрғақтандырады. Енді жалпы мұхиттың әсеріне байланысты жалпы континенттік климат және теңіздік климат болады. Континенттік климатқа келетін болсақ, оған нақты мысал ретінде біздің өзіміздің Қазақстан Республикасын алуға болады. Бұл дегеніміз, біз төрт мұхиттан да алшақ тұрмыз. Ол өзіндік әсері бізге мұхиттардан әсер аз болады. Климат негізінен мұхиттардан алшақтаған сайын құрғайта бастайды, ылғал аз түсет, сонымен қатар температурада біршама мұхиттан әсері аз болады. Ал енді теңіздік климатқа келтіретін болсақ, теңіздік климат, мысалға оған жалпы Европаның көптеген елдерін айтуға болады.
Оған Атлант мұхитының әсерін айтуға болады. Бұл дегеніміз мұхиттан келетін ылғалдың мөлшері бұл Еуропада үнемі мол. Сонымен қатар температурада жыл бойы бір қалыпты болып келеді. Қатты өзгеріс амплитудалары байқалмайды. Ал мұхиттан не ғұрлым континенттің ішкі бөлігіне қарай ұзаған сайын, мұхиттың алшақтаған сайын климат біршама құрғақтана бастайды, ылғал аз түсіп, сонымен қатар температурада құбылмалы мұхиттың әсерінсіз болады. Мысалға, Қазақстанның территориясына негізінен шұғыл континентті болып келеді, оған әсер ретінде Атлант мұхитынан әсер аз. Ал енді жердің төсеніш беті деген кезде ойымызға жалпы бірден рельеф қана түсуі мүмкін. Жердің төсеніш беті тек қана рельефтен тұрмайды. Сонымен қатар су жатады, сонымен қатар өсімдік жамылғысы жатады. Жердің төсеніш беті атмосферамен жылу және ылғал ауыстыруды жүзеге асыратын, оның жағдайына әсер ететін жердің беткі қабатының компоненттері болып табылады. Ал енді таулардың климатқа әсері қандай? Таулар біріншіден ауа массаларын тежейтін кедергі келтіретін жер формасы болып табылады. Мысалға, Қазақстанның территориясындағы оңтүстік және оңтүстік шығыстағы таулар ол Үнді мұхитынан келетін ауа ағындарын біршама тежейді. Сонымен қатар, Орталық Азияның көптеген территориясына келетін ауа массаларын мұхиттың әсерін Гималай тауларда өзіндік тежейді. Ал жазықтарда ауа ағындары еш кедергісіз тасымалданады. Ал өсімдік жамылғысының климатқа әсері қандай деген кезде, ең біріншіден Нұр-Сұлтан қаласының маңындағы ағаштарды мысал ретінде келтіріп кетуге болады. Ағаштар біріншіден бұл желді бөгейді, сонымен қатар өзіндік микроклимат туындатады. Ал енді өсімдік жамылғысы тек қана температураға әсер етпейді, сонымен қатар ылғалға да өзіндік әсерін тигізеді. Мысалға, түскен ылғалдың барлығы оның тез буланып кетпеуіне, ылғалды мейлінше ұзақ уақыт өзінде сақтап тұруға өсімдік жамылғысының әсері өте зор. Ал енді бүгінгі сабаққа қатысты тапсырмаларды орындай бастайық. Климат түзуші факторларды атаңыз. Жауабы. Климат түзуші факторлар. Географиялық ендік, күн радиациясы бір ұғым. Климат түзуші фактор ретінде жердің төсеніш беті, жер бедері, төсеніш бетінің сипаты. Ауа массасының циркуляциясы. Атмосферадағы ауа массасы, фронттар, циклондар және антициклондар. Ал енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабағымызда климат түзуші факторларды талдадық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі тақырыбымыз Пифагор теоремасы. Бүгінгі сабақта Пифагор теоремасын дәлелдейміз және қолдануды үйренесіздер. Олай болса, Пифагор теоремасы қалай? Тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасының квадраты катеттердің квадраттарының қосындысына тең. Егер бізде А, Б, С тік бұрышты үш бұрышы берілсе, С бұрышы тік бұрышы болсын. Онда бұл үш бұрыштың катеттері АЦ мен БЦ-ның квадраттарының қосындысы гипотенузаның квадратына тең, АБ-ның квадратына тең болады. Енді теореманы дәлелдейік. Жаңағы берілген тік бұрышты үш бұрышының С төбесінен АБ гипотенузасына биіктік жүргізейік, С-ды биіктігін. Енді АБЦ тік бұрышты үш бұрышының А бұрышының косинусы бізде АЦ-ның АБ-ға қатынасына тең, ал А, С, Д тік бұрышты үш бұрышын қарастыратын болсақ, А бұрышының косинусы А-дының А-цыға қатынасына тең. Енді мұна екі қатынас онда тең екен. Осы қатынастардың теңдігінен А-бы мен А-дының көбейтінісі А-цының квадратына тең болатындығы шығады. Ары қарай, Б, С, Д тік бұрышты үш бұрышын қарастырамыз. Бұл жерде Б бұрышының косинусы БД-ның БЦ-ға қатынасына тең.
Және ол ABC үш бұрышын қарастыратын болсақ, B бұрышының косинусы BC-ның AB-ға қатынасына тең. Енді бұл қатынастардың теңдігінен AB және BD-ның көбейтінісі BC-ның квадратына тең болады. Бұл екі теңдікті мүшелеп қосатын болсақ, AC квадрат қосылған BC квадрат, AB мен AD-ның көбейтінісі қосылған AB мен BD-ның көбейтінісіне. Енді ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарсақ, АБ-ны, жақшаның ішінде АД-ы мен БД-ның қосындысы қалады. Енді бұл қосынды бізде АБ, ол АД-ы мен БД-ны кесінділерін қосындысына тең болатын көріп тұрмыз. Олай болатын болса, бұл қосындының орнына АБ-ны қоямыз. Сонда мына жерде АБ квадрат шығады. Онда АС квадрат қосылған БС квадрат тең АБ квадрат бекен. Яғни тік бұрышты үш бұрыштың катеттерінің квадраттарының қосындысы гипотенузасының квадратына тең болады екен. Ал егер тік бұрышты үш бұрыштың қабырғаларын белгілейтін болсақ, мына А төбесіне қарсы жатқан қабырғасын А деп белгілесек, Б төбесіне қарсы жатқан қабырғасын Б деп белгілесек, С төбесіне қарсы жатқан қабырғасын кішкентай С әріпімен белгілейтін болсақ, Пифагор теоремасы келесі формуламен жазылады. А квадрат қосылған Б квадрат тең С квадрат. Естеріңізге сақтауға оңай болады. С бізде гипотенуза, А мен Б катеттері. Енді үш бұрыштың бір қабырғасының квадраты басқа екі қабырғасының квадраттарын қосындысына тең болса, ол үш бұрыш тік бұрышты үш бұрыш болады. Ал енді есепте шығарайық. Тік бұрышты үш бұрыштың А және Б катеттері берілген, оның гипотенузасын анықтаңдар. А катеті 6-ға тең, Б катеті 8-ге тең. Олай болса, Пифагор теоремасы бойынша катеттердің квадраттарының қосындысы гипотенузаның квадратына тең. Осыдан гипотенуза С-ны табатын болса, ол катеттердің квадраттарының қосындысының түбіріне тең болады. Енді мәндерді орындарына қойсақ, түбір астында 36 мен 64-тің қосындысы. Яғни 100 болады. 100-ден түбір, біз тек оң түбірлерді қарастырамыз. Олай болса, С 10-ға тең. Яғни, біз табу керек болған гипотенуза С 10-ға тең болады екен. Келесі тапсырма. Тік бұрышты үш бұрыштың А катеті мен С гипотенузасы берілген. Оның екінші катетін анықтаңыз. А катеті 3-ге тең, С гипотенузасы 5-ге тең. Онда екінші катетті, яғни Б-ны анықтау керек. Ол үшін Пифагор теоремасы бойынша катеттердің квадраттарының қосындысы гипотенузаның квадратына тең. Осыдан Б катетін табатын болсақ, ол С-ның және А-ның квадраттарының айырмасының түбіріне тең. Енді мәндерін орнына қоятын болсақ, түбір астында 25 пен 9-дың айырмасы. Ол 16-ға тең, 16-дан түбір 4-ке тең болады. Яғни, біз табу керек болған катет Б 4-ге тең екен. Келесі тапсырма. Сызбадағы үш бұрыштың АП гипотенузасын табыңыз. Бір торкөздің өлшемі 1:1 сантиметр. Яғни, бізде берілгені С бұрышы тік болатын АБЦ тік бұрышты үш бұрышы. БЦ катеті бізде 4 сантиметрге тең, өйткені бір торкөз бізде 1 сантиметр. АЦ катеті 6 сантиметрге тең. Олай болса, АБ гипотенузасын қалай табамыз? Ол үшін Пифагор теоремасын айтайық. Тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасының квадраты оның катеттерінің квадраттарының қосындысына тең. Енді катеттерінің мәнін орнына қоятын болса, бізде 36 мен 16-ның қосындысы 52-ге тең. Бұл бізде гипотенузаның квадраты. Ал АБ, яғни гипотенузаның өзін табу үшін істейміз. 52-ден түбір аламыз. Олай болатын болса, АБ түбір астында 52-ге тең екен. Жауабы АБ түбір астында 52 сантиметрге тең. Келесі тапсырма. Бала үйінен шығысқа бағыт алып 800 метр жол жүрді. Сосын солтүстікке бұрылып 600 метр жүрді. Бала үйінен қандай қашықтықта тұрғанын табыңыз. Метрмен табу керек. Ол үшін бізде бала үйінен шығысқа
қарай 800 метр жүріпті, одан кейін солтүстікке қарай 600 метр жүріпті. Онда мынау бала тұрған жерден үйге дейінгі қашықтықты табуымыз керек. Енді біз қарап тұрсақ, баланың жүрген жолы мен баланың тұрған орнан үйге дейінгі қашықтықты көрсетсек, міне тік бұрышты үш бұрыш болып тұр. Енді өзімізге ыңғайлы болу үшін белгілеп алайық, бізге осы тік бұрышты үш бұрыштың АБ гипотенузасын табу керек. Енді тағы да бұл жерде Пифагор теоремасын қолданамыз. Яғни тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасының квадраты катеттерінің квадраттарының қосындысына тең. Олай болса, осыдан АБ неге тең болады? Катеттерінің қосындысының түбіріне тең болады. Енді өлшемдерді орнына қоятын болса, бізде АС 800, БС 600-ға тең. Енді есептеулер жүргізетін болса, бізде АБ 1000-ға тең болады екен. Онда баланың тұрған орнынан үйге дейінгі қашықтық 1000 метрге тең екен. Келесі тапсырма. Ағашқа тіреп қойған баспалдақтың жоғарғы шеті жерден 2,14 метр биіктікте. Ал төменгі шеті ағаштың дінінен 1,18 метр қашықтықта орналасқан. Баспалдақтың ұзындығын табыңыз. Енді бұл жерде сызбасын салайық. Бізде мынау жерде тұрған ағаш болсын. Олай болса, мынау қоңыр түспен ол баспалдақ. Енді қараңыздар. Мына жерде баспалдақтың жоғары шетінен жерге дейінгі қашықтық 2,14 метр дейді. Ал төменгі шетінен ағаштың дініне дейінгі қашықтық 1,18 метр. Олай болса, бізде мынау баспалдақтың ұзындығын табу керек. Енді біз қарап отырсақ, бұл бізде тік бұрышты үш бұрыштың мысалы. Баспалдақ ұзындығын табу үшін біз АБ гипотенузасының ұзындығын табу керек. Онда тағы да Пифагор теоремасы бойынша гипотенуза катеттерінің квадраттарының қосындысының түбіріне тең. Ал катеттер бізде белгілі 2,14 және 1,18. Енді есептеулер жүргізетін болсақ, АБ мына жерде қосты 9-ға тең болады, 9-ның түбірі 3. Яғни баспалдақтың ұзындығы 3 метрге тең екен. Келесі тапсырма. Қабырғасы 10 сантиметр, ал бір диагоналі 12 сантиметр болатын ромбының екінші диагоналін анықтаңыз. Яғни бізде АБЦ-ді ромб берілген, ол ромбының АБ қабырғасы 10 сантиметрге тең, АБ қабырғасын қарастырайық, өйткені барлық 4 қабырғасы да тең. БД диагоналі 12-ге тең болсын, олай болса АЦ диагоналін табу керек. Ол үшін ромбының диагональдарының қасиетін еске түсіре, ромбының диагональдары перпендикуляр және ромб бұрыштарының бисектрисасы болады. Сонымен бірге қиылысу нүктесінде қақ бөлінеді. Олай болатын болса, біз мына жердегі АБО үш бұрышын қарастырайық. Бұл жердегі БО кесіндісі нешеге тең болады? БД диагоналі бізде 12-ге тең болса, БО оның жартысына тең, яғни 6 сантиметрге тең. Енді АБО үш бұрышында бізде бір катет белгілі 6 сантиметр және гипотенуза белгілі. Ол 10 сантиметрге тең. Олай болса, біз АО катетін табаламыз ба? Табаламыз. Пифагор теоремасын қолданып, яғни катетті табу үшін біз гипотенузаның квадратынан катеттің квадратын азайтамыз және одан түбір табамыз. Енді мәндерді орнына қоятын болса, бізде АО 8-ге тең. АО бізде 8-ге тең екен. Ал бізге АЦ диагоналін табу керек. Диагональдер, ромбының диагональдері қиылысу нүктесіне қақ бөлінетін болғандықтан АЦ 2 көбейтілген 8-ге тең, яғни 16-ға тең. Біз табу керек болған АЦ диагоналі 16 сантиметрге тең екен. Келесі тапсырма. Тең бүйірлі трапецияның табандары 6 метр және 16 метр. Бүйір қабырғасы 13 метрге тең. Трапецияның биіктігін табыңдар дейді. Олай болса, бізде А, Б, С, Д тең бүйірлі трапециясы берілген, яғни оның бүйір қабырғалары тең. Ал АД табан 16 метрге тең деп алайық. Б, С табан 6 метрге тең деп алайық. Онда бүйір қабырғалары АБ мен СД 13 метрге тең. Енді бізге
осы трапецияның биіктігін табу керек дейді. Онда Ц нүктесінен биіктік түсірсек, осы Ц-H биіктігінің ұзындығын табу керек. Енді оны қалай табамыз? Ол үшін жерде Ц-Д-H тік бұрышты үш бұрыш, ал Ц-H осы тік бұрышты үш бұрыштың бір катеті болып тұр. Онда Пифагор теоремасын қолданып, оңай таба аламыз. Бірақ бізде мына жердегі Д-H катеті белгісіз. Оны табуға бола ма? Болады, өйткені мынау тең бүйірлі трапеция болғандықтан, Б нүктесінен де биіктік түсіретін болсақ, мына жерде пайда болған ABK тік бұрышты үш бұрышы, DCH тік бұрышты үш бұрышына тең екенін біз өткен сабақтарда дәлелдеген болатынбыз. Олай болса, DH пен AK өзара тең. AD бізде 16 метрге тең, BC 6 метрге тең болса, DH олардың айырмаларын екіге бөлсек, сонда шығады. Сонда DH катеті бізде 5 метрге тең екен. Олай болса, тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасы және бір катеті белгілі, енді екінші катет табу үшін Пифагор теоремасы бойынша CH түбір астында CD мен DH-тың квадраттарының айырмасына тең. CD бізде 13-ке тең, DH 5-ке тең, олардың квадраттарының айырмасы 144 болады, 144-тен түбір 12 шығады. Сонда берілген трапецияның биіктігінің ұзындығы 12 метрге тең екен. Балалар, біз бүгінгі сабақта Пифагор теоремасын дәлелдеп, оны есептер шығаруда қолдандық. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме? Сабағымыздың тақырыбы – статистикалық мәліметтер. Бүгінгі сабақта есептерді шешуде формулаларды қолдану, абсолютті және салыстырмалы сілтемелерді, сондай-ақ мәліметтердің әр түрлі пішімдерін қолдануды үйренесіздер. Статистикалық мәліметтерді өңдеу үшін электрондық кестені қолданамыз. Алдыңғы білімдерімізге сүйене отырып, электрондық кестенің интерфейсіне назар аударайық. Электрондық кестенің жұмыс аймағы жұмыс беті деп аталады. Ал жұмыс беті кестеден тұрады. Кестенің элементтері тігінен орналасқан, олар бағандар деп аталады. Бағандар латынның A, B, C, одан ары қарай Z және әріптер комбинациясы A, A, B сияқты әріптермен өрнектеледі. Ал жолдар, олар көлденеңінен жатқан элементтер, сандармен нөмірленеді. Баған мен жолдың қиылысындағы элемент, ол ұяшық деп аталады. Excel-де әр ұяшықтың өзінің жеке адресі болады. Ол адрес бағанның аты және жолдың нөмірінен тұрады. Сонда мына ұяшықтың адресі C5. Бірнеше ұяшықтың бірігуі, олар ұяшықтар диапазонын немесе блокты құрады. Ұяшықтар диапазон немесе блоктың адресі диагональ бойынша бастапқы ұя адресі және соңғы ұя адресі арқылы өрнектеледі. Біздің жағдайымыздағы блоктың адресі I2 G11. Excel-дің бірнеше мүмкіндіктері бар екенін білеміз. Соның бірі статистикалық мәліметтерді талдау үшін формулалар қолданатынбыз. Ал формула дегеніміз, ол ұяшықтағы мәліметпен атқарылатын операциялар жиыны. Енді формуланың мағынасын толығымен ашып алайық. Формула теңдік белгісінен басталады. Формула ұяшық адрестерінен, сандардан және математикалық операциялардан тұрады. Математикалық операцияларымыз қосу, азайту, көбейту, бөлу және дәреже амалдары деп айтсақ, формуласы бар кез келген ұяшық тәуелді деп саналады. Ал мына соңғы жолда формулалардың мысалдары берілген. Мысалы,
тең, A1 ұясындағы мәнді B2 ұясындағы мәнге көбейту. Келесі, A1 мен B2 ұяшықтарындағы мәндерінің қосындысын 2-ге бөлу формуласы. Және үшінші, AB5 ұяшығындағы мәннің 2 дәрежесі. Ал Excel-де формула былай көрінеді. Excel-дің нау элементі формулалар қатары деп аталады. Яғни формулаларды осы формулалар қатарында түзетіп, немесе жазуға да болады. Сонда, мынау C2 ұяшығындағы формула, қарап отырсаңыздар, тең A2 ұяшығындағы санды B2 ұяшығына қосу формуласы. Сонда, формула жазғанда ұяшыққа сілтеме жасаймыз. Формулаларды бір ұяшықтан келесі басқа ұяшыққа көшірген кезде, формула тұрған ұяшық тәуелді болғандықтан, оған сілтеменің маңызын айқындап алуымыз керек. Excel-де адрес ұяшықтарына сілтеменің 3 түрі бар. Салыстырмалы сілтеме, абсолюттік сілтеме және аралас сілтеме. Салыстырмалы сілтеме дегеніміз, формуланы көшіру барысында ұяшықтың адресі өзгереді. Яғни, салыстырмалы сілтеме үнсіз келісім бойынша ұяшықтардың адресі деп атауға болады. Мысалы, A1, Z8, тағы сол сияқты. Абсолюттік сілтемеде формула көшірілгенде ұяшықтың адресі өзгермейді. Яғни, сілтеме көрсетіп тұрған ұяшық тұрақты болып қалады. Абсолюттік сілтеме кезінде ұяшық адресіндегі жол атауы және баған атауының алдына доллар белгісі қойылады. Мысал ретінде доллар A, доллар 1. Ал аралас сілтеме дегеніміз, немесе адрес, ол салыстырмалы және абсолютті адрестер бірге жазылса. Мысалы, бағанның алдына абсолюттік белгісі қойылса, немесе жолдың нөмірінің алдына абсолюттік белгісі қойылса. Енді осы сілтемелер қалай жұмыс жасайды екен, оны қарастырып көрейік. Бірінші, салыстырмалы сілтемені көшіргенде баған аты немесе жол нөмірі өзгереді. Яғни, A1 адресті B1 ұяшығына көшіретін болсақ, онда ұяшықтың адресі B1 болып ауысады. Ал абсолютті сілтеме кезінде ол бағанның аты да жол нөмірі де өзгермейді. Яғни, доллар A, доллар 1 абсолюттік сілтемесін басқа ұяшыққа көшірсек, сол қалпында қалады. Енді аралас сілтемені қарастырып көрейік. Мысалы, баған бірінші бағанның аты өзгермейтіндей абсолют сілтеме тұр. Ол кезде бағанның аты өзгермейді, жол нөмірі өзгереді. Келесі мысалда, керісінше, баған атауы өзгереді, AB болады, ал жолдың номері өзгермейді. Бұл қарастырған соңғы екеуі аралас сілтеме. Салыстырмалы және абсолюттік сілтемелерді Excel-де жұмыс қызметіне қарай салыстырып көрейік. Бірінші, салыстырмалы сілтемеде. A2 ұясындағы санды B2 ұясындағы санға қосу формуласы жазылған, яғни тең A2 плюс B2. Егер осы C2 ұяшығындағы формуланы C3 ұяшығына көшіретін болсақ, онда формуладағы ұяшық адрестері A3 плюс B3 болып ауысады. Ал абсолюттік сілтемеде, егер бізге A2 ұяшығындағы санды B4 ұяшығындағы санға ғана қосу керек болатын болса, онда біз A2 ұяшығындағы санды тұрақты етіп, яғни абсолютті сілтеме ретінде көрсетеміз. Сонда тең доллар A, доллар 2 плюс B4 формуласын аламыз. Бұған сәйкес C4 ұяшығында A2 мен B4-ті қосып, бізге 575 деген мәнді алады. Сонда абсолюттік сілтемеде
ұяшықтағы мән өзгермейді, немесе тұрақты болып қалады. Excel-де статистикалық мәліметтерді талдауда сандардың әртүрлі пішімдерін қолдануға болады. Ол үшін лентадағы сандар бөлімшесін таңдасақ, яғни ондағы ұяшықтағы барлық мәліметтердің пішімдері шығады. Ол пішімдер бірнеше түрлі. Мысалы, бірінші жалпы, сандық, ақшалай, финанстық, күні немесе дата, уақыт, пайыздық, бөлшектік, экспоненциалдық, мәтіндік және тағы да басқа. Енді формулаларды қолдануды, абсолюттік салыстырмалы сілтемелерді қолдануды және мәліметтердің әртүрлі пішімдерін қолдануды тәжірибе жүзінде көрейік. Мәліметтердің әртүрлі пішімдерін қолдану үшін мына кестеде есептеулер жүргізіп көрейік. Ол үшін сабақ кестесі деген кесте алайық. Сабақтың басталуын жазайық, мысалы 8-ден 30 минут кеткенде дейік. Ал сабақтың ұзақтығы 40 минут деп алайық. Енді бұл мәліметтер, яғни D3, D4 яшықтарындағы мәліметтер, олардың пішімі жалпы, яғни сандық пішім болып тұр. Біз ол пішімдерді уақытқа өзгертеміз. Сонда бізде сағат, минут және секунд түріндегі мәліметтің пішімі шықты. Енді осы кестені есептеуге көшейік. Яғни бірінші бағанда сабақтардың реті 7 сабаққа байланысты, сабақтың басталуы және сабақтың аяқталуын есептейміз. Ал үзілісті қолмен енгіземіз, яғни әр сабақтан соң үзіліс әр түрлі болғандықтан. Мысалы, бірінші сабақтан кейін 5 минуттық үзіліс, екінші сабақтан кейін 10 минуттық үзіліс, сол сияқты. Енді бірінші сабақтың басталуы, ол, мынау D3 яшығында берілгендей, осы яшыққа сілтеме жасайын. Яғни формула тең D3 яшығына сілтеме. Не қараңыздар, сілтеме жасалғаннан кейін сабақтың басталуының уақыты автоматты түрде түсті. Енді сабақтың аяқталуын есептеуім керек, ол үшін формула құрам. Сабақтың басталуы мәніне сабақтың ұзақтығын қосамын. Яғни формулам B7 яшығындағы мәнге D4 яшығындағы мәнді қостым. Сонда уақыт есебінде сабағымыз басталады 8:30-да, ал аяқталуы 9:10 минут кеткенде. Келесі екінші сабақтың басталу формуласын құрам. Ол үшін бірінші сабақтың аяқталуына енді үзіліс мәнін қосуым керек. Сонда формулам С7-ге D7-нің мәнін қосумен анықталады. Сонда менде екінші сабағымның басталуы белгіленді. Осы формуланы басқа яшықтарға көшіріп көрейін. Ол әзірше тек қана мынау 0 болғандықтан осылай есептеп тұр. Енді сабақтың аяқталуында өзгешелік енгізуім керек. Менде тұрақты қайсысы? Ол тұрақты сабақтың ұзақтығы, яғни D4-тің мәні тұрақты болу керек. Сол үшін формуламдағы яшыққа сілтеме, D4 яшығына сілтемеде абсолютті енгізем, яғни бағанның атауының алдына және жол нөмірінің алдына доллар белгілерін қоям. Енді осы яшықтағы формуланы басқа яшықтарға көшіретін болсам, онда менде сабақтың басталуы және сабақтың аяқталуы барлық 7 сабаққа есептелінеді. Енді мұнда бірнеше формуланы қарайық. Мысалы, B8 яшығындағы формула ол салыстырмалы сілтеме. Ал C7 яшығындағы формула ол аралас, яғни мұнда салыстырмалы яшық бар және абсолюттік сілтеме. Сонымен сіздер
Онда салыстырмалы және абсолютті сілтеме кезіндегі айырмашылықтарды көрдіңіздер. Сонымен бүгінгі сабақта есептерді шешуде формулаларды қолдануды, абсолютті және салыстырмалы сілтемелерді қолдануды, сондай-ақ мәліметтердің әр түрлі пішімдері туралы білдіңіздер. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан азаматтық қарсыластық жылдарында 1917 мен 1920 жылдар аралығы. Бүгінгі сабақта 300 партиясының құрылу тарихын білетін боламыз. 20 ғасырдың басындағы Қазақстандағы қоғамдық саяси үрдістерге баға береміз. 1917 жылғы қарашада Қазақстанда жаңа саяси ұйым пайда болды. Бұл ұйым 300 қазақ социалистік партиясы ретінде құрылды. 300 партиясының негізін қалаушы оның жетекшісі Мұқан Айтпенов болды. 1917 жылы көктемде Омбы уездік қазақ комитетінің төрағасы қараша айында 300 партиясының ұйымдастырушыларының бірі әрі партия орталық комитетінің алғашқы төрағасы болды. Партия басшылығы екі жікке бөлінгенде Мұқан Айтпенов 300-ді тастап алашқа қосылды. Кедей сөзі газетіне басшылық жасады. Мұқан Айтпеновтен кейін оның орнына Көлбай Тоғысов келді. Келесі де әрі қарай 300 партиясының жетекшісі ретінде Көлбай Тоғысов жалғастырып, партияның баспасөз органы 300 газеті 1917 жылдың 90 айынан бастап Петропавл қаласында шыға бастады. 300 партиясы негізінен орталық комитеті Омск қаласында бастау алған болатын. Омск қаласында орналасты. Ал оның бөлімшелері Петропавл, Семей, Ақмола қалаларында құрылды. Осы 300 партиясы ең алғашқы кезде құрылып жатқан кезде 1917 жылғы қарашада Мұқан Айтпенов газетке былай деп жазған екен. Кадет Әлихан Бөкейханның Алаш партиясы бағдарламасына қанағаттанбаған қазақтар өз алдына 300 социалистік партиясын ашты деп жазады. Бұл өздерінің партияны, жаңа партияны ашылғандығын осылай көрсеткісі келген. Уақыт өте келе 300-дің Алаш партиясына деген көз қарастары басқаша бола бастады. Құлжанов алаш ордалықтардың Ресейден бөлінген алаш мемлекетін құру идеясының қиял екендігін көрсетті. Алаш автономиясын құрудың мүмкін еместігінде айтты. Аумағының белгісіздігі қазақтардың Орта Азия аймақтарында шашырап қоныстануы деп те айта бастады. Қажетті мамандар мен зиялы қауымның жетіспеушілігі деген осындай көз қарастар көбейе бастады. 300-діктердің іс қимылдарын қайдан көре аламыз. 300-діктердің мақсаты федерацияны жақтау түрік-татар қоғамын біріктіру болды. Құрылтай жиналысына жеке депутаттардың тізімдерінде ұсынды. Бірақ құрылтай сайлауында 300 партиясы жеңіліс тапты. Алаш партиясымен осы кезде қайшылық одан әрі қарай ушықты. Партия төрағасы Көлбай Тоғысов алаш партиясына қарсы шығып, кеңес үкіметімен келісімдер жүргізе бастады.
Осының нәтижесінде алаш орлалықтардың кеңес үкіметінмен келісіміне ықпал етті. Енді алаш партиясы мен 300 партиясының әлеметті құрамын салыстырып көрекші. Сәкен Сейфуллин алаш орданы байлар тобының қаймақтары, шенеуніктердің ұлдары, патша гимназияларында тәрбие алған мұрза ұрпақтары деп баға берген екен. Ал 300 партиясының құрамында омбылық тұрғындар, қол өнершілер, бақташылар, қалалық сауатсыз кедейлер мен Петропавл семей жұмысшылары және тағы басқа топтасты. 300-дің құрамында белгілі қазақ палуаны Қажымұқан да болды. Өкінішке орай, партияның нақты қойылған бағдарламасы болған жоқ. Тек қана 300 газетінде олардың тұжырымдамасы ғана берілді. 300 партиясының мақсаты түрік татар халықтарын біріктіру және Ресей Республикасының федеративтік құрылысын талап ету болды. Сонымен 300 партиясы нені талап етті? Соны айқындап көрейікші. 300 партиясы империалистік соғысты дереу тоқтатуды талап етті. Империалистік соғыс деп отырғанымыз, ол бірінші дүниежүзілік соғысты айтамыз әрине. Соғысушы елдердің арасында аннексиясыз және контрибуциясыз бітім жасауды жақтады. Тағы да бір үлкен талап, ол түрік татар автономиясын, яғни Ресейдің түрік тілдес халықтарының бірыңғай бір тұтас автономиясын құруды талап еткен болатын. 300 партиясы тағы да қосымша нені талап етті? Осы бойынша қосымша мәліметтерге жүгінсек. 300 партиясы қазақ кедейлеріне жер берілуін талап етті. Олар күштерінің шамасына қарай әлсіздерді қорғауды, жетімдерге үлестен құр қалғандарға көмектесуді және мүмкіндігінше кедейлерді мейірімсіз жыртқыштардың жеп қоймауына жол бермеуді өз міндеті деп есептеді. Сот құрылысы мен сот ісін жүргізу мәселесінде 300 партиясы Құранның тармақтарын алып тастап, әдеттік құқық пен шариғат негізінде заңдар жинағын жасауды ұсынды. 300-діктер өз алдына қазақ ауылдарында земство мекемелерін құру міндетін қойды. Себебі олар мектептердің ашылуына, халықтың арасында білімнің таралуына жағдай жасады. 300 партиясы ақырын-ақырын солшыл эсерлерге қосыла бастады. Яғни кеңес үкіметін жақтай отырып, соларға толығымен қосылды. 1918 жылғы қаңтар айынан бастап, олар большевиктер жағына өтті, жергілікті жерлерде кеңес үкіметін құру жұмысына қосылды. 1918 жылдың басынан алаш автономиясына қарсы шыға отырып, 300-діктер автономия құру жолында мынандай кедергілерге тап болдық деп көрсетеді. Яғни осы кедергілерді бөліп көрсетеді. Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық жағынан артта қалуы, қазақтардың үлкен аумақтағы, яғни Астраханьнан Қытайға дейінгі жерлерінің бытыраңқылығы, өлкенің көп ұлттылығы, қазақтар мемлекетті құра алмайды, өйткені басқа халықтар бұған қарсылық білдіреді деп есептеді. Осы жерде қазақ жеріндегі екі ұлттық партияның бір-бірімен текетіресі не нәрсеге әкеліп соғып тұрғанын көрейік. Алдымен қазақ қоғамының ішіндегі жіктелуге әкеліп соқтырды. 300 партиясы 1918 жылғы маусым айында тарап кетті. Бір шоғыр мүшенің алашордашыларды жақтап, 300-ден кетуіне әкелді. Енді оқушылар, тапсырмамызға көшейік. 300 партиясына 5 сөйлемнен тұратын сипаттама беріңіз.
Жауабы. 1917 жылы қарашайында 300 Қазақ социалистік партиясы құрылды. Партияның негізін салушы Мұқан Айтпенов, кейін Көлбай Тоғысов болды. 300 партиясының орталық комитеті Омскіде орналасты. Партия төрағасы Көлбай Тоғысов Алаш партиясына қарсы шығып, кеңес үкіметімен келісім жүргізді. Әлеуметтік негізі айқын бағдарламасы болмады. Екінші тапсырмамызда 300-діктер алдарына қойған мақсат қандай болды? Қандай мақсат қойды? Соны қарастырайық. Жауабы. 300-діктердің мақсаты федерацияны жақтау және түрік-татар қоғамын біріктіріп автономия құру. Үшінші тапсырмада Алаш пен 300 партиясының әлеуметтік құрамын талдап көріңіз. Жауабы, Алаш партиясының әлеуметтік құрамына келетін болса, жоғары тап өкілдерінен қазақтардың ақсүйек тобынан шыққан зиялылар, қарапайым халықтан шыққан білімді азаматтар да болды. 300 партиясы көбінесе қол өнершілер, бақташылар, қалалық кедейлер мен жұмысшылар кірген екен. Бүгін біз сонымен сабақта 300 партиясының құрылу тарихын білдік. 20-шы ғасырдың басындағы Қазақстандағы қоғамдық саяси үрдістерге баға бердік. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Hello students, how are you doing? I hope you are doing well. I'm so delighted to see you again. Now, students, please look at the blackboard and try to get the topic of our lesson. What can you see in the pictures? Yes, you are right. The topic of our lesson is TV and the media. In this lesson, we are going to learn new vocabulary related to the media, then we will learn and revise past continuous, and then we are going to practice phrasal verbs. Now, my dear students, let's revise the past simple. Put the verbs in brackets into the past simple. The verbs are the following: heard, teach, sell, and fall. I'll give you some time, and then we'll check. Now, students, I see that you are ready. Let's check your answers. Tom's father, you are right, Tom's father taught him how to drive when he was 17. We needed some money, so we, you are right, sold our car. Don fell down the stairs and hurt his leg yesterday. Right you are. Well done. Now, students, I want to check how good you are at TV programs. You should match TV programs and pictures. Yes, you are right. The first one is weather, cookery program, action-adventure series. Your task is to match TV programs and pictures. Let's check your answers. The first one is sitcom, situational comedy. The second is talent show. And the third one is cartoon. You are right. Now, students,
Let's get acquainted with the new words related to TV and the media. I'll read each word twice, and you should follow my pronunciation. Found. Found. Found is to start an organization, company, or political party. Identity. Identity. Identity means who a person is or the qualities of a person or group that make them different from others. Unify. Unify. Unify to bring together people or countries. Coronation. Coronation. Coronation means a ceremony at which a person officially becomes king or queen. Current affairs. Current affairs. Political news about events happening now. Now, my dear students, we are going to read a text, and then we will do true or false task. Let's read the text. BBC. What is the BBC? The BBC was founded in 1922, almost 100 years ago, and it is the oldest national broadcaster in the world. Since then, it has become a trusted news source for people everywhere and a symbol of national identity for British people. Nowadays, BBC programs are shown all over the world. Unifying the nation. The first BBC broadcasts were on the radio, but after World War II, it started broadcasting on television. At that time, many people didn't think that television would ever become popular. But in 1953, thousands of families hurried to buy television sets to watch the live broadcast of the coronation of Queen Elizabeth II. This event unified the whole nation and made the BBC an even stronger part of the British national identity. BBC programs. The BBC is well known for its news reports and its current affairs programming in the UK and abroad. However, the BBC also produces an exciting range of dramas, sitcoms, and game shows, as well as hundreds of educational documentaries. Now, students, let's do the next task, true or false. BBC broadcasts all over the world. Is it true or false? Yes, you are right. That's true. Everyone knew from the beginning that television would be really popular. Is it true or false? Yes, you are right. That's false, because nobody knew that television would become so popular. And the last statement. The BBC only produces current affair programs. What do you think? Is it true or false? Right you are. That's false. Because the BBC produces not only current affair programs, but also educational and entertaining programs. You are right. Now, students, be ready to make some notes, because we are going to study and revise past continuous tense. Now, students, let's learn the cases. We use the past continuous for an action which was in progress at a stated time in the past. We do not know when the action started or finished. For example, it was raining at midnight yesterday. We also use the past continuous tense for a past action which was in progress when another action interrupted it. We use the past continuous for the action in progress, longer action, and the past simple for the action which interrupted it, shorter action. For example, Lydia was reading a book when the telephone rang. The next case. We use the past continuous for two or more actions which were happening at the same time in the past, or for simultaneous actions. For example, while the tsunami was approaching the coast, the people were going to higher ground. Or, as you see in the picture, while Tom was watching TV, your mom was cooking in the kitchen. We also use past continuous to give background information in a story. For example, it was an awful night, it was raining heavily, and the river was starting to flood. Now, students,
Please write down the time expressions used with the past continuous. While, when, as,